Украинада ресейшіл белсенділерге қарсы антитеррорлық операция жалғасып жатыр. Соңғы үш күнде қақтығыстардан қаза тапқандар саны 56-ға жетті. Сенбі күн Одессада ішкі істер министрлігі кемінде 46 адамның қаза болған. Олардың кейбірі өрт кезінде ғимараттан секіріп, кейбіреулер түтіннен түн шығып мерт болғаны жайлы ақпарат таратты. Министрліктің дерегі бойынша қала ауруханаларына түрлі дәрежедегі жарақатпен 200-ден аса адам түскен. Ресейшіл белсенділер мен Украинаның тұтастығын қолдап шеруге шыққандар арасындағы қанды қақтығыс 50-ге жуық адамның өмірін қиды. Одессадағы кәсіподақтар үйінде тірідей жанған адамдардың туыстары қаза болғандарды еске алып қанға бойылған ғимарат алдына гүл шоқтарын қойып жатты. Украинада жарияланған екі күндік қаралы күн осы оқиғаға қатысып тәртіп сақшыларының қолына түскен бүлікшілердің жақындарын тоқтатпады. Бүгін олар ішкі істер басқармасының алдында ереуіл ұйымдастырып қамауда отырғандарды босатуды талап. Мы не против Украины. Мы просто не хотим в Европу, в ту грязь, в какую они нас тянут. Мы не хотим, чтобы нас втягивали в те долги, в какие они сейчас нас втягивают. Украинаның ішкі істер министрі Арсен Аваков үкімет күштері жүргізген арнайы операция нәтижесінде Краматорск қаласында Украина қауіпсіздік қызметі бөлімінің ғимараты бақылауға алынғандығын, қала маңында сепаратистер құрған барлық блокпостарды жойғандықтарын хабарлады. Бұған дейін үкімет күштері қала әуежайы мен телемұнараның да бақылауға алынғандығын мәлімдеген болатын. Десе де күні кеше ресейшіл сепаратистер Луганск қаласының қауіпсіздік қызметінің кеңсесін басып алды. Мариуполь мен Константиновка қалаларында да атыс болғандығы туралы хабар бар. Ал Украинаның премьер-министрі Арсений Яценюк Одесса қаласында болған қақтығыстарда ресейшіл белсенділердің қазасына жол беріп, қол қусырып отырған одессалық күш құрылымдарына кінә тақты. Қақтығыстарға тәуелсіз тексеру жүргізетін уәде еткен шенеунік ішкі істер министрлігінің Одесса қалалық басқарма басшысының қызметінен алынғандығын да ескертті. Сегодня звільнені. Бұл оқиға апатқа тең Украинаны аман алып қалудың жалғыз амалы татуластық. Барлығымыз бірлесіп, Украинаны бейбіт, гүлденген еуропалық елдердің біріне айналдыруымыз керек. Алайда Кремль Одессадағы трагедия үшін бар жауапкершілікті Киевтің мойнына іліп отыр. Ресей президентінің баспасөз хатшысы Дмитрий Песковтың айтуынша, бейберекетсіздіктерге жол беріп отырған Киевтің бұл қылмыстарға тікелей қатысы бар. Ал Киевте майдандағы қоғамдық іс-шараларды үйлестірушілер арандатушылар тарапынан үкімет үйлерін басып алу әрекеттері болуы мүмкін екендігін ескертіп, тұрғындарды жаппай шерулерге шықпауға шақырды. Жанар Жолтаева, Информбюро 31-ші арна.